Атырау облысында 1000-ға жуық адамды қамтитын 60-қа тарта волонтерлік ұйым бар. Олар ерікті түрде әлеуметтік және қоғамдық жұмыстармен айналысады. Пандемия кезінде халыққа қол ұшын созған еріктілер кешегі тасқын кезінде де елге мол пайдасын тегізді. Бөгет соғумен қатар жұмысшыларға тамақ тасып, нағыз ерліктің үлгісі болды. Қызмет үшін құн сұрамайтын ақжүрек жандар туралы әріптесім тарқатып берсін. Әділхан Сәрсенов Қазаэронавигация мекемесінде бөлім бастығы болып жұмыс істейді. Бос уақытында жаныңдамын волонтерлік ұйымының мүшелерімен бірге қоғамдық жұмыстармен айналысады. 2020 жылы пандемия кезінде бастамашыл топ болып жиналған еріктілер бүгінде өңір тұрғындары үшін игі істерді атқарып келеді. Көктемгі тасқын кезінде де аянып қалмай бөгет соғу жұмыстарына жұдырықтай жұмылды. Жалпы бағытымыз әлеуметтік осал отбасылармен жұмыс жасау, кәмелет жасқа толмаған балаларды бейімдеу орталықтарымен жұмыс жасау, қарттар үйімен, балалар үйімен жұмыс жасаймыз. Тасқын кезінде енді бөгеттер жасауға, ана топырақ қапшық қаптауға көмектестік. Волонтер болу әркімнің өзінің ішкі бір жан дүниесі үшін ғой, тыныштығың үшін, бірақ бірге бір пайдам тиіп жатыр деген, өз өзіңе деген ана есеп беру, бірге көмектесіп жатқан, елге көмектесіп жатқан деген сияқты. Тасқын кезінде еріктілердің көп көмегі тиді. Бөгет соғу жұмыстарынан бөлек жұмысшыларға ыстық тамақ тасумен де айналысты. Сондай-ақ гуманитарлық көмекті қабылдау пунктінде де аянбай еңбек етті. Әр өңірден келген жүкті сұрыптап, тасқыннан зардап шеккен Жылой, Қызылқоға аудандарына жөнелтіп отырды. Төтенше жағдай кезінде де біздің қоғамдық қор жаға жұмыстарын, бекіту жұмыстарына да көп атсалысты. Сонымен қатар ыстық тамақ таратумен де көмектескен болатынбыз. Жалпы қалада болып жатқан әртүрлі жағдайларда, жалпы жауын шашын кезінде де біздер түнгі ауысымда қызметкерлерге жаңағыдай ысылай тамақ пісіріп апарып, шаймен солай қамтамасыз етіп, өздеріміздің қолымыздан келгенше қолдауымызды, көмектерімізді көрсеткен болатынбыз. Қазір облыста 57 волонтерлік ұйым тіркелген. 1000-ға жуық адам ерікті түрде қоғамдық жұмыстармен айналысады. Әр салада жүрсе де елдік мүдде оларды бір арнаға тоғыстырған. Өзім мамандығым музыкант болған соң іс-шараларға барған кезде өзімнің музыкалық аспабымды алып сол жердің атмосферасын көңілдірек қылуға тырысып жатамыз. Тасқын кезінде атқарған істер көп болды ғой. Енді негізгі атқарғанымыз жаңа қапшықты қаптау болды. Одан кейін штаттағы көптеген әкелінген заттардың барлығын сорттап рет-ретімен қою шаруалары болды. Волонтерлік дегеніміз енді еріккеннің жұмысы емес, ол адамның өзінің ішкі жан дүниесімен өзгеге бір қол ұшын созу, көмектесу деген мағынада деп ойлаймын. Бүгінде волонтерлік ұйымдар мектеп оқушыларында қайырымдылыққа баулып жүр. Қазір еріктілерге мемлекеттен көрсетілетін қолдау көп. Үздік жобаларға қайтарымсыз гранттар беріліп, тиімді жүзеге асырылып жатыр. Асланбек Шығыр, Амантай Мәтенов, Жандос Рахметуллин, 24 KZ, Атырау.